Бұл оқиға бір сызғыштан басталды. Иә, кәдімгі кеңсе сызғышынан. 1916 жыл, бірінші дүниежүзілік соғыс. Алып империялар бір-бірінің етін жеп жатыр. Бір кездері бүкіл Еуропаны дірілдеткен Осман империясы жойылуға жақын тұр. Ал Англия мен Франция бұл империяға қарсы жаңа ойын бастады. Ол ойын таяу шығысты бөлісу жоспары. Сол жылы бірнеше адам Лондонда отырып, аталмыш аймақтың тағдырын шешті. Олар Марк Сайкс және Франсуа Жорж Пико. Бұл екі кісі өзара құпия келісімге келіп, Осман империясының құлағаннан кейінгі жерлерін бөлуді жоспарлаған. Осман империясын Еуропаның науқас адамы деп атады. Еуропа Африканы бөлісіп болғаннан кейін, енді оның көзі таяу шығыстағы жерлерге алды. Бұл жерде маңызды сауда жолдары, мұнай ресурстары және стратегиялық нүктелер, мысалы Суэц каналы бар еді. Келісімге сәйкес Францияға Сирия, Ливан және қазіргі Түркияның бір бөлігі уәде етілді. Британия Ирак пен Палестинаны алатын болды. Палестинаға ерекше статус берілді, бірақ бұл жерлерге тек Ұлыбритания мен Франция ғана үміткер болған жоқ. Ресей Кавказда өзінің амбицияларын жүзеге асырғысы келсе, Италия Жерорта теңізіндегі ықпалын арттырғысы келді. Алайда Ресейдің жағдайы өзгеше еді. 1917 жылы революция басталып, большевиктер билікке келгенде, олар бұл құпия келісімді жариялап жіберді. Құпия келісім жарияланған кезде таяу шығысты мекендеген арабтар наразылық танытты. Осыдан бірнеше жыл алдын ағылшындар арабтарға тәуелсіздік уәде еткен еді. Бірақ оның бір шарты бар еді. Тәуелсіздік алу мақсатында Мекке әмірі Шариф Хусейн аравиялық Лоуренстің көмегімен Осман империясына қарсы көтеріліс бастау керек еді. Және ол көтеріліс бастады да. Бірақ бұл келісім жария болғаннан кейін арабтар өздерінің алданғанын білді. Келісім бойынша бұл сызықтар тек арабтарға ғана емес, курдтарға да тиесілі еді. Курдтар сол кезде тәуелсіздікке үміттенген халықтардың бірі еді. Бірақ картаны сызған дипломаттар үшін бұл мәселе тек қосымша түссіз штрих қана болған секілді. Бірінші дүниежүзілік соғыс бітті, Осман империясы жеңіліске ұшырады. Осман империясының жерлері жеңімпаз елдердің еншігіне түсті. Келісімде жария болғаныдай, Франция, Британия және Италия өз иеліктеріне ие болды. Ресей өз амбицияларынан бас тартуға мәжбүр болды. Енді қараңыз, бұл келісім тек картадағы түзу сызықтар ғана емес, таяу шығыстың бүгінгі трагедиясына себеп болып отыр. Сызғыштар мен сызылған шекаралар соңғы 500 жылда қантөгіс, көтеріліс және отаршылдық саясаттың негізін қалады. Иә, ағылшындар мен француздардың бір үстелде отырып, түскі ас кезінде мынау сенікі, мынау менікі деп шешкені сол кездегі таяу шығыс халықтарының армандарын күл-талқан етті. Сондықтан бірдеңе ойлап тапқыларыңыз келсе, сызғышты абайлап қолданыңыз. Тарихтың түзу сызығы бар деп ойласаңыз, қателесесіз. Келісімге қарап, ойыңызды өзгертіңіз.